Жақсылықтың нышанындай, жаның сүйген адамның жып-жылы құшағындай, саф алтындай тазалығымен сұлулығын беретін, көңілдерге қуаныштар егетін, имандылықпен қыздардың мінезіндей ибалық себетін, көгілдір көктемнің алғашқы мерекесі бұл 8 наурыз. Ер азаматтардың назарынан тыс қалмайтын мерекелердің бірі. Осы күнді ақ шашты қариядан бастап жас жеткіншектерге дейін асыға күтеді. Бұл күн отбасы берекесі мен ұйытқысы болып табылатын біздің аналарымыз, жарымыз, әпкелеріміз бен қыздарымызға жарқын көңіл мен жақсылық тілейтін күн. Сіздер өздеріңіздің ізеттіліктеріңізбен, сыпайылықтарыңызбен өмірді шуақтандырып, жақындарыңыз бен туыстарыңызға жылулық сыйлайсыздар. Әлемде нәрестеге өмір сыйлап, оны алғашқы қадам басуға үйрететін қасиеттеріңізге тең келер нәрсе жоқ. Сіздердің төзімділіктеріңіз бен махаббаттарыңызға алғысымыз шексіз. Қазақ әйелі даланы қорғаған, ерлермен бірге ерлік жасаған. Қазақ әйелі тек қана ошақ басының емес, бүкіл өмірін, ұрпағын сақтаған, ерліктің үлгісін көрсеткен. Бесік тербейтін, батырды өсіретін, ұлтымызды сақтайтын, ертеңгі ерлерді өсіретін әйел, келін, ана. Адамзатты жарататын әйел, ұлтын көбейтетін әйел, ұрпақты ұластыратын әйел, еркекті ер ететін әйел. Бір сөзбен айтқанда дүниенің тірегі әйел, махаббаттың асыл нұры әйел, өмір деген алтын сарай есігінің күміс кілті әйел махаббаты. Көктемгі күннің көзіндей жылы жүзді, тұла бойында сұлулық тұнған, арқаның ажарындай нұрлы келбетті, қызғалдақтай алаулаған құрметті 104-ші жалпы білім беретін мектептің аяулы ұстаздары. 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесі құтты болсын. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілейміз. Мереке құтты болсын. Құттықтаймыз, құттықтаймыз, құттықтаймыз. Қанатында, сыр болатында, нұр болатында әйелдер. Сағымда болар, бағыңда болар, жарыңда болар әйелдер. Әйел ару, әйел жар, әйел ана әлемге, әйел дастан, әйел жыр, гүл сыйлайық әйелге. Әйел ару, әйел жар, әйел ана әлемге, әйел намыс, әйел ар, гүл сыйлайық әйелге. Арайлы күнде, жайнаған гүлде, өмірде бірге әйелдер. Назданатында, мәз болатында, жас болатында әйелдер. Әйел ару, әйел жар, әйел ана әлемге, әйел дастан,